хабарымызды жалғастырамыз. Ыстық көлде былтырға қарағанда қазақстандық туристердің саны күрт азайды. Бұл жайында бүгін Қырғызстанның туризм департаменті ресми мәлімдеді. Шенеуніктердің айтуынша оның бірнеше себебі бар. Ыстық көлдегі тәртіпсіздіктер, ауа райының қолайсыздығы мен мемлекеттік шекараны өту кезіндегі кәмелетке толмаған балаларға қосымша ақпарат парағының енгізілуі жерлестеріміздің құлқын азайтқан секілді. Тілшіміз толығырақ тарқатады. Жылда шілденің шіліңгірінде жаппай Алатаудың арғы бетіне ағылатын қазақстандықтар биыл ыстық көлге сапарын саптимаса да азайтыпты. Қырғызстанға бет алған бірлі жарым отандық демалушылардың өзі алғаш рет барғандар. Көтеріліс болды, соған қарамай, біз ғаламтордан қарап, бәрін біліп, келіп, осында демалуға келдік. Жыл сайын келіп тұрамыз, отпуск, или демалыс алып. Мүмкіндік солай болды, келдік. Ауырай ұрады, восстанавливается. Айырғалпақты ағайынның соңғы жылдары шерулерден көзі ашылар емес. Қырғыз туризмінің беделінде осы бассыздықтар бұзғаны рас. Ыстық көл облысының губернаторы Төкен Мамытов жағалаудағы демалыс орындары түгелдей жаз маусымына дайын дейді. Облыс басшысы ретінде айтарым, ыстық көлдегі жағдай тұрақты, ешқандай да қауіп қатер жоқ. Біз жеті өгіз аудандағы ереуілге шыққан тұрғындармен кездесіп қайттық. Оларда демалыс маусымын тыныш өткізуге мүдделі. Сондықтан қорықпай келіп, біздің елде демалып қайтыңыздар. Міне осылайша қырғыз тарапы тіпті арнайы шақыру жолдап отыр. Қазақстандықтардың ыстық көлден бас тартуының себебін олар былайша топшылап қойыпты. Қазақстанда мемлекеттік қызметшілерге шетелге демалысқа шығуға тыйым салыныпты. Бұл қаржы елдің ішінде қалу үшін әдейі жасалып отыр. Қазақстандық туристердің біздің елге келмей жатқан басты себебі осы. Әрине демалушылар мүлде жоқ деп айтуға болмайды. Бірақ бұрынғыға қарағанда олардың саны әлдеқайда аз. Кейбір мәліметтерге сүйенсек, былтыр Қазақстаннан 1 миллионнан астам азамат ыстық көлге барып демалған екен. Енді Қырғызстан туризм департаменті ресейліктерден үміт күтіп отыр. Дәстүр бойынша олар ыстық көлге бару саны жағынан Қазақстаннан кейін екінші орынды алып келген. Қазір бірінші орынға шығыпты. Жігер Әзберген, Индира Жылқайдарова, Кристина Груздова, жетінші арна, Қырғызстаннан.